Қазақстанда сусабын өндірісі 79.6%-ке артты. 2023 жылдың қаңтар наурыз айларында елімізде 152.7 тонна сусабын, шашқа арналған бұйралау және сәндеу құралы өндірілген. Осылайша өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда өсім 79.6%-ті құрады. Дегенмен импортталатын өнімнің үлес салмағы әлі де басым. Шашқа арналған өнімдердің 97.5%-ы шетелден импортталады. Бірінші 90-да 6000 тоннадан астам сусабын мен шашты сәндеуге арналған және бұйралауға арналған бұйымдар құралы импортталған. Энергетика министрінің электроэнергиясына шекті тарифтерді бекіту туралы бұйрығына өзгерістер енгізілді. Өзгеріс ертеңнен бастап күшіне енеді. Бұйрық жобасына берілген қосымша 47 топ үшін электроэнергиясының шекті тарифі 2025 жылға дейін өзгеретіні көрсетілген. Бұған дейінгі шілдеден бастап көмір қымбаттайтыны электроэнергиясының тарифі көтерілетіні туралы хабарлаған едік. Ведомство түсіндірмесіне сай электроэнергиясының қымбаттауы алдағы күзгі қысқы және салқын маусыммен байланысты. Орташа алғанда отынның құрамдас бөлігі 17% деңгейіне дейін қымбаттайды деп болжануда. Богатыр көмір өндіру орнындағы көмір құнының өсуі күтіледі. 2023 жылғы 1 қаңтардан 30 маусымға дейін 7%-ке өсті, 2023 жылғы 1 шілдеден 31 желтоқсанға дейін 5%-ке, 2968 теңгеден 3092-ге дейін артып отыр. Жалпы 2023 жылдың ішінде тасымалдаумен бірге көмірдің құны орта есеппен 25%-ке артады деп жазылған құжатта. Бұған қоса электроэнергиясын өндіретін ұйымдар үшін тауарлық газдың құны орта есеппен 10%-ке дейін қымбаттайтыны белгілі болды. Қазақстан шекарасы арқылы өтетін жүк көліктерінен алынатын төлем мөлшері бекітілді. Құжаттың қосымшасында көрсетілгенде енді электрондық кезек бойынша өту кезінде мына мөлшердегі төлемдер алынады. Жүк, оның ішінде тіркемелері бар автомобильдерді, ершікті таратқыштарды электрондық кезектің автоматтандырылған жүйесінде броньдаумен уақытына сәйкес Қазақстан Республикасының мемлекеттік шекарасы арқылы өткізу үшін бір айлық есептік көрсеткіш мөлшері, яғни 3450 теңге. Жүк, оның ішінде тіркемелері бар автомобильдерді, ершікті таратқыштарды кезектен тыс жеңілдетілген тәртіппен көрсетті. Өткен уақыт кезеңде шекара арқылы өту құнын ауыстыру мүмкіндігін төлем жасалған күннен бастап күнтізбелік 30 күн ішінде бірнеше рет Қазақстан Республикасы мемлекеттік шекарасы арқылы өткізу 345 000 теңге, яғни бұл 100 айлық есептік көрсеткішті құрайды. Сонымен қатар жүк оның ішінде тіркемелері бар автомобильдерді, ершікті тартқыштарды кезектен тыс тәртіппен көрсетілген уақыт кезеңде шекара арқылы өту күнін ауыстыру мүмкіндігімен төлем жасалған күннен бастап күнтізбелік 5 күн ішінде бірнеше рет өтуге болады. Оның құны шамамен 172 500 теңге 50 есептік айлық көрсеткішті құрайды. Қазақстанда жолаушылар тасымалымен айналысатын әуе компанияларға 40 миллион теңге айыппұл салынды. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте Азаматтық авиация комитетінің төрағасы Тимур Ластаев мәлімдеді. Жалпы сомасы 40 миллион теңге болатын 14 әкімшілік айыппұл салынды. Бұл салыстырмалы түрде аз сияқты көрінуі мүмкін, бірақ тасымалдаушылар үшін бедел өте маңызды. Олар қандай да бір олқылықтар үшін жауапкершілікке тартылған кезде бұл компаниялардың беделіне нұқсан келтіреді. Дәлелденген жағдайда әрқашан жолаушылардың құқығы қорғалады. Сонымен қатар спикердің айтуынша, ол әуе кемелері паркінің қалай жаңғыртылып жатқанына да тоқталды. Өткен жылы батыс елдерден шығарылған 14 жаңа әуе кемесі сатып алынып, парктегі жалпы ұшақ саны 87-ге жетті. Биыл авиакомпаниялар тағы 3 әуе кемесін сатып алады. Жыл соңына дейін 10 шаға келу жоспарланып отыр. Сонымен қатар 2025 жылға дейін 29 әуе кемесін сату көзделуде деп атап өтті Талғат Ластаев. Қоса кетсек, Air Astana әуе компаниясының президенті Питер Фостер Flyer Astana Air Astana-дан бөлінсе, онда тарифтер төмендемейтінін мәлімдеген еді. Ал үкімет басшысы Әлихан Смайылов әуе компанияларының жолаушымен диалог орнату мәдениетінің төмендігінде сынға алды.